Шынменде болашақ бағдарламасын үлесі деген өте зор экономикамызға. Қазіргі таңда әлемнің ең мықты университеттерін бітіріп, 100-ге жуық мамандық бойынша елімізде азаматтар келіп жұмысын атқаруда. Қаншама деген жаңалық әкеліп жатыр. Әлемнің үздік тәжірибелерін әкеліп қалыптастыруда. Бүгін таңда енді жаңа болашақ бағдарламасын меңгеруші айтып кеткендей, қаншама инженерлік кадрлар елімізде келіп жұмыс істеуде, әрі қарай да күшейту жөнінде мен ол сұраққа қосылам. Жалпы енді ол азаматтардың жасап атқан жұмысы өте керемет деп айтуға болады. Мысалы енді Өскемен ірі мекемесінде, Өскемен ТЭЦ мекемесінде гридирния жобасын жасаған инженер қарындасымыздың тәжірибесі де мақтанып айтуға тура келеді. Сондай азаматтардың қазір жалпы саны деген мемлекетімізде зор. Сонымен қатар енді ол азаматтар бұрын біз шетелден білікті мамандар шақырып жасатқан жұмыстардың басын өздері жасап атыр қазір. Сонымен қатар енді мемлекет органдарда да қаншама жұмыс жасап атқан азаматтар бар. Мысалы, біздің министрлікте болашақ бағдарламасының екі түлегі жұмыс істейді. Сонымен қатар енді Серен Метұлы, өзіңіздің сұрағыңызға бойынша жұмыспен қамтылу жөнінде біздің министрлік тарапынан Еңбек атты интернет ресурсында болашақ бағдарламасының түлектері туралы электрондық базасы қалыптастырылған. Ол электрондық базаға еліміздегі барлық жұмыс берушілердің қажетті еңбек ресурстар туралы мәліметтер алуына мүмкіндік береді және түлектеріміздің жұмысқа орналасуына ықпал етеді. Назарларыңызға рахмет.